Ожақ медиасауи кесенесі маңындағы Күлтөбе қала жұртында қазба жұмыстары қаңтар айында басталған. Археологтар тарихтан сыр шертетін сан түрлі құнды жәдігерлерді тауып жатыр. Олардың қатары жуырда 19-шы ғасырдың туындысы араб графикасымен жазылған кітаппен артты. Зерттеушілері бұл құнды жәдігерді қазып алысымен бірден Алматы қаласына реставрациялық жұмысқа жіберген. Кітаптың алдын ала оқыту барысында анықтағанымыздай, бұл Құран Кәрім кітабы емес, арнайы жаңағы Құран Кәрім кітабына түсініктеме беретін тәпсір, яғни тәпсір болып, тәпсір кітабы деп, жердің беткі деңгейіне жақын жатқандықтан кітап беттері күйреп ұстауға мүмкіндік болмай тұр. Жұмысшылар аптап ыстыққа қарамастан тыным табар емес. Арнайы археологиялық топ Күлтөбе қала жұртының орталық бөлігінен 9-10-11 ғасырларға тән сол заманғы бас құдықта тапқан. Ерекшелігі сол құдықтың қабырғасы тау тастармен қаланған. Ауыз диаметрі 1 метр болса, тереңдігі 6 метрге жуықтайды. Мамандар жер қабатына дейін әлі 2-3 метрге дейін қазуда жоспарлап отыр екен. Яғни көріп тұрғаныңыздар, мына жерде деңгейдегі айналасына шегінделген тастардың барлығы құлап қалған. Яғни мына осы бөлігінде ғана жақсы сақталған. Бұл енді жаңағы 10-11 ғасырдың деңгейіндегі құрылыстардың деңгейінен анықталып отыр. Күлтөбе қала жұртының оңтүстік бөлігінен қыш және құмыра күйдіретін пештердің орны да анықталған. Қыш күйдіретін пеш 8 камерадан тұрады. Мұны ашып тазалау барысында 13-14 ғасырларға тән қыштардың сынық бөліктері де табылыпты. Мамандар мұндай пештер осы төңіректен әлі де көп кездессе, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне қолданылған қыштар осы жерде дайындалған деп айтуға толық негіз бар дейді. Біз қазір Күлтөбе қалашығының батыс бөлігінде тұрмыз. Мен тұрған көше Қоқан дәуіріне жатады. Бұның ұзындығы 100 метр, ені 10 метрге жуықтайды. Ал көшенің бойынан бір-бірімен тығыз шоғырланып, байланыста орнатылған үйлердің орны да табылып жатыр екен. Күлтөбе қала жұртының маңынан табылған асыл жәдігерлер де жетерлік. 700-800 жылдық тарихы бар құнды жәдігерлердің сақталуы таң қалдырады. Қаншама ғасыр жер астында жатса да, өңін бермеген кейбір асыл бұйымдар әлі күнге көздің жауыналардай. Археологиялық қазба барысында табылған жәдігерлерді сақтаудың да өз тәртібі бар. Археологиялық қазба барысында табылған мынау жәдігерлер қазіргі таңда мынау өзіміздің мынау базамыз бар. Сол базаға апарылып, сол жерде лабораториялық жұмыстар жүргізіледі. Яғни тиындардың барлығы тазартылады, жуылады заттар, бірін-біріне желімденеді, жапсырылып, сөйтіп толықтай лабораториялық жұмыстар жүргізіліп біткеннен соң, бұны жергілікті жердегі Түркістан қаласында мынау Қожа Ахмет Яссауи мұражайына сол жерге тапсырылады барлық археологиялық жәдігерлердің барлығы. Бұл территория қорғауға алынбас бұрын қоқыс тастайтын алаңға айналған. Осынау орасан еңбектің нәтижесінде көне қаланың даму тарихын халыққа таныту басты мақсатымыз дейді мамандар. Қоқыс басып жатқан мал жайылатын орын болып жатқан жерді біз қалпына келтіріп, өзіміздің мәдени мұрамыз ғой, байлығымызды жандандырып, оны іске жарату басты міндет осы жердегі. Рухани астанамыздың тарихын көне ең бастауынан бастап 20-шы ғасырға дейінгі тарихын осы жерде біз көрсетеміз. Ол деген біздің қалалық мәдениеттің қалай дамығандығын көрсетеміз. Мысалға бұрын қала емес, біз көшпелілер болған, қала жоқ деген сияқты жаңсақ пікірден біз осыны жауап береміз. Мысалға біз көрсетеміз осыны. Қазіргі таңда мұнда қызмет етіп жүрген 200-ден астам адамның барлығы Түркістан қаласының жергілікті тұрғындары. Алдағы уақытта ашылған құрылыстардың барлығына реставрациялық жұмыстар жүргізіледі. Осылайша қасиетті мекен Түркістан қаласына келген шетелдік туристер ежелгі тұрмыс тіршілігімізбен таныстыратын археологиялық саябаққа айналады. Жанерке Хумар, Амантай Әуелбеков, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.